армысыздар, каналыма тіркеліп лайк басып әңгімені соңына дейін тыңдаңыздар. Салтанатты қонақ үйдің холлында түгелді тойға жайылған алдында ғимаратта той алдындағы қызу дайындық жүріп жатты. Асылзат жеңіл жібек көйлегін киіп толқып тұр еді. Алдағы сәттің сиқыры мен одан кейінгі ұзақ та бақытты өмір туралы ойлар оның басын шаттықтан айналдырып жіберді. Ертең осында оның дәулетті әулеті мен қаланың ең сыйлы 100-ге жуық қонағы жиналатын салтанатты келіскен залда ол қайта-қайта аралап жүрді. Кенже сіңлісі қонақтардың орындағын тізімін соңғы рет тексеріп шықты. Анасы декоратормен бір нәрсені қызу талқылап жатыр, ал әкесі ризашылыққа толы жүзбен зал ішінде жүріп, кейін верандаға шықты. Асылзат терең тыныстап, Арнұр ерекше жақсы көретін гүлдердің жұпар иісін сезінді де ертеңгі салтанатты күтіп қайтадан бақытпен көзін жұмды. Міне, одан кейін тойдың қалай өтетініне қобалжып тұрды. Қалай ойлайсың? Ақ раушанды нәзік қызғылт раушандарға ауыстырған дұрыс шығар. Ақ гүлдер тым қарапайым көрінетін сияқты. Зәтеш бәрі жақсы, бәрі керемет деп күліп құрбысы оны құшағына алды. Сен бұл гүлдерге бүтін бір байлығыңды жұмсадың ғой, бәрі дайын. Ертең бәрі мінсіз болады. Өзіңнің сүйікті болашақ күйеуіңнің қасында жүргенің дұрыс болады. Асылзат ризашылықпен басын изеді. Оның жүрегі бақыттан ән айтып тұрғандай еді. Өмірінде осындай шексіз қуаныш сезінгені болмағандай көрінді. Ал ол Арнұрдан сол сезімді бөлісетінін сұрап қалғысы келді. Коридор бойымен жүріп, олар бірге өткізетін өмірдің қаншалықты ертегідей болатынын ойлады. Қонақ қабылдайтын бөлмеге жақындағанда ол дауыс естіді де тұрып қалды. Дауыс тым қатты емес, бірақ анық еді. Оның сүйіктісі махаббаты біреумен қызық әңгіме айтып тұр еді. Ал сен елестетші деп Арнұр ашық қуанышпен мақтанды. Мен небәрі 4 айда 12 миллион жинадым. Бастапқыда мұның осылай оңай боларын ойламап едім. Содан кейін Арнұрдың әкесінің дауысы естілді. Қорқамын ұлым, сен тым асығып бара жатырсың. Егер әкең бірдеңе аңғарса, шоттарыңды сандар тым тез азайып кетіп жатқан жоқ па? Апа, сыбырла, бәрі бақылауда. Мен әкесіне жаңа бизнес ашуға ақша керек екенін айттым. Бәрі 2 еселіп қайтады. Оның ата-анасы маған соншалықты сенеді, ештеңе байқамайды деп Зәтешке айтып қойғаным дұрыс. Махаббатым біздің болашағымыз үшін, ол бақыттан жарқырап тұр. Асылзат жүрегінде жеңіл бір ауырсынуды сезінді. Оның сүйіктісі оның өзіне және отбасына осылай цинизммен қарайтынын мүмкін емес сияқты еді. Мүмкін ол бір нәрсені дұрыс түсінбеген болар. Мүмкін ол басқа нәрсені айтып тұрған болар. Ал оның қиялы өз ойымен бөліп қате түсінген болар. Өйткені ол оны қатты жақсы көреді, оған сенеді. Ол дұрыс шығармауға тырысып артқа шегінді. Коридордан жүгіріп балконға шықты. Оның саусақтары дірілдеп отбасының қаржыгерінің номерін терді. Нұрлан Серікұлы деп сыбырлады ол телефоннан дауысы дірілдеп тұрып. Маған бір нәрсені тезірек тексеру керек. Соңғы айларда Арнұр ақшаны неге жұмсады, қанша сома алған? Асылзат қабырғаға сүйеніп жауап күтіп тұрды. Телефоннан Нұрлан Серікұлының дауысы естілді. Асылзат, бәрін тексердім. Ол ақшаны кішкене сома шығарып отырған. Сендермен әкеңнің келісімі бойынша, бірақ жүйелі түрде. Жалпы сомасы қазір 12 миллионға жетті. Асылзат тізесі әлсіреп кетті. Иә, оған бизнесті дамытуға белгілі бір соманы алуға рұқсат етілген едік. Бірақ неге ол әкесіне осы соманы жинағанын мақтанышпен айтып тұр? Оның болашақ отбасының игілігіне жұмсайтынын айтқан жоқ па? Зәтеш күмәнді ойларды басынан шығарып жібергісі келді, бірақ олар жанында айналып жүрді. Ең дұрыс шешім Арнұрдың өзінен сұрау деп түсінді және даусын естіген бөлмеге бет алды. Бірақ бөлмеде ешкім жоқ еді. Холға түсіп Асылзат кенже сіңлісін тапты. Ол қонақтар тізімін соңына дейін тексеріп аспазбен бірдеңе талқылап жатыр екен. Арнұрды көрдің бе деп сұрады Асылзат, мүмкіндігінше тыныш сөйлесуге тырысып. Ол паркте
анасымен бірге, деді сіңілісі. Міне сол беседкаға барайық. Ол әйтпесе сәнделіп те қойылған. Көші қаншалықты әдемі болғанын көз жеткіз. Асылзат бәрін іздеп шығуға асықты. Ол аллея бойымен екі жағында гүлденген раушан бұталарымен қапталған жолдан сенімді қадамдармен жүрді. Соңына жетпей оларды көрді. Арнұр мен оның анасы Рауза беседкада отырды. Ол олардың алдында үстелде сусын салынған поднос тұрды. Асылзат байқалмай биік бұталардың артына тығылып тыңдай бастады. Ұлым, бәрі дұрыс па? Жанжал болмады ғой, деп жұмсақ айтты болашақ қалыңдығының шешесі. Бүгін мен қоңырау шалды ғой, даусыңды естіп тұрмын, қайғырып тұрған сияқты. Ол қоңырау шалмау керек еді. Ана, бұл уақытша мен оның жансыз өмір сүре алмаймын, тіпті демала алмай қаламын, деп сыбырлады Арнұр. Бірақ біз сәл шыдауымыз керек. Қазір мен әрдайым көз алдындамын, сондықтан оған қоңырау шалмауым керек, деген айтты. Арнұржан, абай бол, деді Рауза қобалжып. Маринаны ренжітпе, ол әйтеуір сенің балаңды көтеріп жүр. Асылзат тынысын ұстап тұрып қалды. Ана, бәрі жоспар бойынша, деді Арнұр сенімді даусымен. Қажетті соманы жинаған соң осы өліксе секілді әйелден ажырасамын да Маринаға үйленемін. Біз бәріміз ақшаға батып өмір сүреміз, ана. Біз патшалар сияқты өмір сүретін боламыз. Ал сол мақтаншақ отбасы өкпесін қағып қалады. Асылзат терең безгекке батты. Көз жасынан көздері күйіп тұр. Ол естігенде қабылдай алмады. Ойында бір ғана ой қайнап тұрды. Бұл шындық болуы мүмкін емес. Соңғы айлардағы бақытты өмірі, Арнұрдың сүйкімділігі, галантты мінезі, ерекше мейірімділігі бәрі алдау сияқты көрінді. Асылзат қалайша сөзінің сәнді нөмеріне кіріп диванға отырды. Қанша уақыт осылай отырғанын білмеді. Көзін тек сырттағы кешкі жарықтар жанған кезде ғана ашты. Бөлмеде қараңғы, ал жалғыз жарқыраған нүкте оның үйлену көйлегінеді. Мәнекенде ілулі, әппақ нәзік оюлы, ұзын шалфейінді інжу маржанға шашылған. Ертең бұл көйлек оның бақыттың символындай болатын еді. Бірақ қазір ол мата ретінде өлі жіптей көрінді. Алдау мен жалғандыққа сеніп келгеніне көз жасына ерік берді. Арнұрдың оны құшақтап мәңгілік махаббат сөздерін сыбырлап айтқан еске алды. Ол оның тағдыры бірегей екенін айтқан, ал өзі басқа әйелмен қарым-қатынаста болып баланы күтіп отыр екен. Асылзат денесі ұялу мен ызадан дірілдеп тұрды. Қалайша соншалықты соқыр, наивті, сенгіш болуы мүмкін еді. Асылзат тұрып көйлекке жақындап жібекке қолын тигізді. Көйлекті жыртқысы, таптатқысы, өртегісі келді. Арнұрмен байланысын өшіргісі келді. Құмарлығы соншалықты күшті, қан тамырында соғуын сезді. Бірақ бір сәтте ішкі бір тесігі тыныштық берді. Ол қолын түсіріп баяу артқа шегінді. Көздері манекенде тұрған ақ көйлекке тоқтады. Сол сәтте түсінді, жоқ, ол құрбан болмайды. Бұл ақыр ақша үшін өзін және отбасын пайдаланып, ар-намысына күлген арсыз адам. Ойына әкесінің сөзі келді. Ол бірде әр айлакер балыққа бір айлакер шұқыр табылады деп айтатын. Мұхият күліп еді. Жоқ, ол олай жасамайды, көйлекті қиып тастамайды. Бұл балалық әрекет. Бірақ ол енді бала емес, әйел. Оны өз әрекетіне өкініп қалатындай етемін, деді. Арнұр өлі әйелге үйленуді деп ойлайтын. Ендеше ойласын. Ал Асылзат оны түгелімен жұтатын шұңқыр сияқты боламын деп өзіне ант етті. Арнұр Асылзат терезеге келді. Қараңғы қалаға түсті. Қаланың мыңдаған шамдар жарқырап тұрды. Бұл сұлулыққа қарап ол өзін сенімді әрі тыныш сезінді. Кек алу жоспары қарапайым, бірақ әрекет және оны іске асыру барлық ресурсы барын білді. Күн шықты, бірақ күннің жарығы оның жүрегіндегі суықты сейілте алмады. Визажист бетіне макияж жасап жатқанда ол үлкен креслода отырды. Құрбылары мен кенже сіңлілерінің ортасында олар күліп тойды күйеу жігіттің достарын талқылады, ал Асылзат тек күліп жауап қылып отырды. Құрбылары көйлекті киюге көмектесті.
бірақ жеңіл әрі нәзік көйлек кенет ауыр сезілді. Анасы сәнді көйлекке бөлмеге кірді. Көздері бақыттан жарқырап тұр. Ол Асылзаттың қолын сипап сыбырлады: «Қызым, сен кереметсің, сен көрген ең әдемі қалыңдықсың». «Рахмет, мама», деді Асылзат даусының дірілдеуімен қадағалай отырып. «Мен бақыттымын». Әкесінің келуімен рәсім басталғанын хабарланды. Қолынан ұстап әкелді. Бетінде мақтанышқа толы күлкі. Ол қызының гүлмен әшекейленген үйлену аркасына жетеледі. Арнұр сәнді костюмге мықты дене бітімін көрсетіп арка жағында тұрды. Зал қонаққа толы, бәрі қол шапалақтап күліп тұрды. Асылзат қадам басқан сайын беседкадағы сөздерді есіне түсірді. Арнұрдың қанағаттанатын күлкісін көріп, оның сөзін жеңімпаз сезінетін түсінді. Музыка ойнағанда оның жүзі одан әрі жайнап кетті. Асылзат енді өз рөлін ойнап жатқанын сенді. Оны керемет орындайтынын да білді. Арка алдында жүргізуші сөйлей бастады, бірақ Асылзат естімеді. «Арнұр, Асылзатты әйел етіп алуға дайынсың ба?» деді жүргізуші. «Иә» деп бірден жауап берді Арнұр тәтті әрі өзіндік күлкісін көрсетіп. «Асылзат, Арнұрды күйеу етіп алуға дайынсың ба?» деді жүргізуші. Асылзат үнсіз тұрды да бір сиқырлы салқын күлкісін көрсетіп «иә» деп қатты әрі сенімді айтты. Жүргізуші оларды жұп жариялады. Қонақтар қол шапалақтай бастады. Арнұр Асылзатты сүйіске тартты. Ол алға еңкейді, ернімен жанасып, нәзік толқыған сүйіс жасалды. Бұл махаббат та соғыс та еді. Әрқайсысы екіншісінен барынша күш алмақ болды. Арнұр жұртқа ойнап құмар сүйіс берді, ал Асылзат күшті әрі ашулы жауап қайтарды. Ол сәт таңырқап, бірақ тез өзіне қол жеткізді. Банкет залы музыка мен күлкіге толы. Жас жұбайлар қонақтарының құттықтауын қабылдады. Арнұр қымбат шампан ішіп өзінің жетістігін сезді. Асылзат салқын әрі бейжай көзқараспен әкесінің ескі досы, көрнекті кәсіпкер Құлтасовқа көзі түсті. Ол терезе жанында стаканмен тұрды. Асылзат жаңа күйеуін қолынан ұстап оны таныстырмақ болды. «Қымбаттым, біреумен таныстырайын», деді Асылзат нәзік даусымен. Арнұр қуана ере бастады. «Құлтасов, танысыңыз», деп күліп Асылзат айтты. «Бұл менің күйеуім Арнұр». Арнұр бұл Құлтасов. Ол біздің отбасы досы әрі танымал инвестор кәсіпкер. Арнұр қолын созып байдың көздеріне қарап, «Танысқаныма қуаныштымын», деп ашық айтты. «Сіз туралы көп естідім. Сіз шын талантсыз». «Рахмет, жас дос», деп Құлтасов жеңіл күліп қойды. «Сізге тосынсый жасадым», деп сыбырлады Асылзат күйеуіне қарап. «Құлтасов, сіздің бизнес жоспарларыңызды талқыладық. Ол сізден жұмыс істеуге келісім берді». Құлтасов сол кезде сөзін жалғастырып, «Асылзат, сіздің Арнұрдың гениалдық талантыңызды іске асыруды қалайды. Сіз отбасыңыз біздің ортақ жобаны дамытуға миллиондаған ақша бөлінді, ал мен Арнұр осы ақшаға толық қол жеткізуді қамтамасыз етемін. Әрине, жобаны бастау үшін бірнеше ресми құжаттарға қол қою қажет болады». Арнұрдың жүзінде жасырын қуаныш көрінді. Ол Құлтасовқа көздерін алмай ішіндегі сезімін жасыруға барынша тырысты. «Әрине, Құлтасов», деді Арнұр. Көзінде жарқыл пайда болып. «Қашан бастаймыз?» «Бүгін сіздің мерекеңіз, Арнұр», деді Құлтасов сабырлы дауыспен. «Таңертеңгілік осы бизнес зонаға кездесейік», деді. Асылзат ризашылықпен Құлтасовқа күліп қарады. Барлық дөңгелектер қозғалды. Үйлену күні жарқыраған жарық пен музыкаға толы түн ортасына дейін созылды. Банкет залы сәнді безендіріліп, қонақтар би билеп, күліп шаршамайтын сияқты көрінді. Арнұр әлеуметтік сұлулардың таңданысынан бөлініп, қуанышпен күліп отырды. Асылзат бақытты қалыңдық рөлін ойнап, оны қолынан ұстап жүріп, оны қарағанын байқап сүйкімді күлімсіреді. Қонақтар тарқай бастағанда ол жас жұбайлар бөлмесіне көтерілді. Арнұр келіп тағы бір бокал шампан ішіп, бірінші болып бөлмеге кірді. Асылзат артынан кіріп, терең дем алып, ойдан жасалынған шараны кейпіне диванға түсті. «Мен қатты шаршадым», деп сабырлады. Ол көзін жұмып жатты. «Бүгінгі күн өте ұзақ әрі тамаша болды. Мен бақыттымын». Арнұр жақындап шашын сипап маңдайынан сүйді де. «Демал, сүйіктім. Мереке керемет өтті. Алда
Бізде медовый месяц бар, бал айына барайық, әлі бір-бірімізді тамашалай аламыз, деді. 4-тен кейін Арнұр әйелі ұйықтап қалғанын сеніп үнсіз балконға шықты. Асылзат ұйықтап жатқандай жасап балкон есігі сырғыған дыбысты естіді. Дереу демін ұстап баяу тұрды, перделерге жақындап тыңдай бастады. «Мария, бұл мен», деп сыбырлады Арнұр. Сенбессің, бірақ жоспарым ойдағыдан жақсы шықты. Ертең мен бір-ақ ретте үлкен қаражатқа ие боламын. Қаншама миллион деп елестетіп көрші. Мен сенімен бірге боламын және сол байлықты аламын. Ал сол бай қызға 1 жыл шыдау керек емес. Әрбір сөзі сайын Асылзатқа шын наразылық пайда болды. Ол Арнұрдың басқа әйелге деген махаббаты, артынан жасаған жоспарлары туралы сыбырын тыңдап тек өз шешімін нығайтты. Арнұр оны қуыршақ деп атады, бірақ бұл спектакльге тек Асылзат қана байыпты болып қолына алған еді. Ол төсегіне оралды, жамылғышымен орап ұйықтап кетті. Таңертең Асылзат салқын мақсатқа толы күйде оянды. Жоспарды іске кірісті. Ол Арнұрға қарады және оның жүзіндегі бай болуға деген сенімі жарқырап тұрды. «Іске сәт, қымбаттым», деп сыбырлады Асылзат галстуктарын түзеп. «Сенімен мақтанамын. Сен менің ер азаматымсың және осы ер азаматтың істерінің шешу саған қалды. Біздің болашағымыздың толық сенімімен сеніге тапсырамын». Арнұр күлімсіреді, шегінен сүйген соң шығып кетті. Асылзат дереу отбасына тиесілі қонақ үйдің жоғары қабатына асықты. Ол күзет бөлмесіне кірді. Қарапайым есіктің артында орналасқан күзет бастығы беделді ер адам формада күтіп тұрды. Ол қысқаша бас киім Асылзатты бақылау пультіне апарды. Бірақ экранда қонақ үйдің бизнес орталығында келіссөз бөлмесін көрсетілді. Бір экранда қонақ үйдің бастық мониторға көрсетіп, «Міне олар», деді. Асылзат басын изеді. Көз алдында көрініс ашылды. Арнұр мен Құлтасов үлкен үстелде отырды. Құлтасов қолындағы құжаттарды ұстап тұр. Асылзат күйеуіне қарап, оның риза жүзін көріп, жүрегінде тек салқын, есепшіл тыныштық болды. Ойын жалғастырып жатыр еді. Арнұр асыққаны жасырды. Ал Құлтасов сабырлы көрінді. Құлтасов оған папканы жақындатты. Арнұр бас изеді. Құжатты алып, алғашқы жолдарын қарап, әр бетке қол қойды. Асылзат оның ноутбук ашып, банк қосымшасына ақша аудару реквизитін енгізгенін көрді. Содан соң ноутбукты жапты. Құлтасов қарап, күлімсіреп қол алысты. Арнұр келіссөз бөлмесінен шықты. Күзет бастығы Асылзатқа екінші экранды көрсетті. Арнұр жас жұбайлар бөлмесіне емес, қарама-қарсы бақытқа бет алды. Асылзат пен күзетші оның қадамын бақылады. «Кетіп барады», деді күзетші таңырқап. «Баратын болсын», деді, деп Асылзат күлімсіреді. «Қадағалауды орнатамын», деді де қонақтарға туыстарына барды. Музыка қайда ойналды. Екінші мереке күні басталды. Түскі уақытта күзетші қоңырау шалды. Субъектінің орнына ақтанып, «Полициямен бәрі келісілген. Қамауға қатсаңыз келеді ме?» «Иә», деп қысқаша жауап берді Асылзат. Олар кішігірім үйге келді. Күзетші есікті ашты. Асылзат машинадан шығып, оның артынан Нұрлан Серікұлы, отбасы қаржыгері шықты. Үшеуі қажетті қабатқа көтерілді. Көршілердің есігінен полициялар келді. Офицер қоңырау шалды. Есіктің алдында сасық дірілдеген қыз пайда болды. «Мұнда Арнұр бар ма?» деді офицер. «Иә, қыз», төмендегі сәл ғана жауап берді. «Мария, кім бар?» Қашық бөлмеден Арнұрдың дауысы естілді. «Ешкімді кіргізбе». Қыз қорқып көз жасын төкті. Полиция оны сыртқа шығарып үйге кірді. Асылзат қаржыгер және күзетші олардан қадағалады. Арнұр халат пен үй аяқ киімінде ақша санап отырды. Қарапайым ақшаны стектері оның айналасында тұрды. Көзін Арнұрдың жүзінде ұялған күлкі пайда болды. «Мен алаяқпын деп ойлайсыздар ма? Мен адал кәсіпкермін. Барлық рұқсаттарым бар. Аударым келісім шеңберінде. Бұл менің серіктестігімнің пайызы. Дұрыс па, Арнұр?» деді қаржыгер. Біздің банктың жүйесі сіздің клиенттеріңнің отбасылық есепшотына, жеке атшифрлық шотыңызға аударым жасалғанын көрсетеді. Серіктесіміздің шотына емес. Арнұр күмәнді сәт сезінді, бірақ тез өзін жинады. «Бұл тек менің бастамам ғана. Ақшаны бақылауда ұстағым келді.
Полиция көршілерді алып келіп үйді тінтті. Шкафтар мен комодтардың ірі көлемдегі ақшалар табылды. Арнұр қатаң қарады. Бұл өмір сүруге арналған ақша деп түсіндірді ол. Полиция билеттерді тауып Асылзатқа көрсетті. Карибке арналған билеттер Марияммен бірге оның отбасы қаражатына сатып алынған. Асылзат салқын күлімсіреді. Қашу жоспарлары сәтсіз болды. Арнұрдың жүзіндегі шок үрейі ауысты. Басқа полицейлер Арнұр мен ата-анасы және Марияның бір үлкен отбасы сияқты бақытты суреттер. Ендеше не дейсің, қымбаттым? Бұл тек ескі суреттер ме? Олар ештеңе білдірмейді ме? Деді Асылзат. Сіз аса ірі алаяқтық үшін сотталасыз. Содан кейін ата-аналарыңыз да жауапқа тартылады. Балаларыңыз дүниеге келіп, әкесін лас алаяқ ретінде таниды. 10 жыл түрме мен конфискация, деді Нұрлан Серікұлы. Арнұр тек қорқынышпен қарап тұрды. Не ойларын білмеді. Бетінен қысылғанның түрі енді сезіне басталды. Ол тізесіне құлады, бірақ тек буған дыбыс шыға алмады. Полиция алаяқты ұстады. Асылзат түсіп қалған, қорқып тұрған Марияға қарады. Ол адамға көз жеткізгеніме рахмет, деді Асылзат. Саған ешқандай айып жоқ. Күтесің бе, ұмытып кетесің бе, сенің таңдауың. Бірақ біл, ол біреуге сатқындық жасаған, екіншісіне де жасайды. Асылзат үйден шығып жеңіл демалды. Ол өзгерген, ойсыз қыз емес, ақылды әрі мықты әйелге айналған. Арнұрдың ұсталуынан кейін оқиғалар жылдам дамыды. Оның қаржылық алаяқтығы, қашу әрекеті және Мариямен жоспарлар бәрі дәлелденді. Кенеттен ажырасу болып ештеңе қалдырмады. Арнұр түрмеге қамалды. Ата-аналары да қылмыстық жауапқа тартылды. Бірақ егде жасы мен жазасындағы себепті шартты түрде Марияға басқаға үйленді. Асылзат үшін бұл оқиға өмірінің соңғы нүктесі емес, жаңа бөлімнің бастамасы болды. Ол ұрланған ақшаны қайтарып қана қоймай, өзіне сенімді мықты әйелге айналды. Әкесі оны отбасылық бизнесті талқылауға шақырды. Қызым, сен ақылды әрі күшті болдың. Біз сенің арқасында тынышпыз, деді әкесінің мақтаныш даусымен. Асылзат үндемей күлімсіреді. Ендігі оның өмірінде сатқындық пен қайғыға орын жоқ еді.